Саламатсыздар ма студенттер, бүгінгі өтетін тақырыбымыз сертификаттаудың негізгі ұғымдары. ZOC Lesson Basic Concept of Certification. Сертификаттау, яғни ол куәландыру, адамдардың өміріне, денсаулығына, мүлкіне және айналадағы ортаға өнімнің қауіпсіз болуына талаптарына сәйкес келуін тексеру. Мамандандырылған мемлекеттік ұйымдар жүргізеді. Сертификаттау деп, сәйкестікті растау жөніндегі орган өнімнің көрсетілетін қызметінің белгіленген талаптарға сәйкестігін жазбаша куәландыратын рәсімде айтады. Сертификаттаудың мақсаттары: адамдардың өміріне және денсаулығына, адамзаттардың мүліктері мен қоршаған ортаны қорғауы, өнімдердің жұмыстардың қызмет көрсетулерін қамтамасыз етуі, өнімдер мен қызмет көрсетулердің сапасы мәселелерінде тұтынушылардың мүдделерін қорғау, саудадағы техникалық кедергілерді жойып, өнімнің ішкі және сыртқы нарықтық бәсекелестік қабілетін қамтамасыз ету, заңды және жеке тұлғалардың Қазақстанның бірдей тауар нарықтық қызметі үшін халықаралық экономикалық ғылыми техникалық ынтымақтастықта және халықаралық саудаға қатысу үшін қажетті жағдайлар жасау. Қазақстан Республикасының мемлекеттік сертификаттау жүйесінде сертификаттау мынадай принциптерге жүргізіледі. Бірінші, өнім туралы ақпарат дұрыстығын қамтамасыз ету. Өндіруші мен тұтынушының тәуелсіздігі. Үшінші, өнімдерді сынақ кәсіби түрде өтуі. Төртінші, шетелдік өтініш берушілерге қысым жасамау. Бесінші, өтініш берушінің сертификаттау органының сынақ зертханасын таңдап алуға еріктілігі және оған қатысатын адамдардың жауапкершілігі. Алтыншы, сертификаттау туралы ақпараттық анығы немесе сәйкестік сертификатының уақытының бітетіндігі, жойылатындығы туралы ақпарат беру. Жетінші, сертификаттау объектісі ерекше ескере отырып, өндіру және тұтынуды сараптауға қажетті сынақ тәсілінің көп түрлілігі. Сегізінші, сертификаттау жұмысының ISO, MET сияқты халықаралық ұйымдардың нұсқаулығының ережелерін пайдалануы. Тоғызыншы, Қазақстан Республикасындағы екі және көп жақты келісімдердің бар шетелдердің сертификаттау органдарының аккредитациясын және сәйкестік белгісін Қазақстан Республикасында тануы. Оныншы, ақпараттық коммерциялық құпияны сақтау. Он бірінші, қажетті болған жағдайда сертификаттау жұмысына тұтынушылар қоғамын қатынастыру болып табылады. Сәйкестікті бағалау ол өнімге, процеске, тұлғаға немесе органға қойылатын талаптардың орындайтын дәлелдемесі болып келеді. Сәйкестікті растау ол тіркеу, аккредитация, тексеру және қадағалау сәйкестікті бағалау іс-әрекетінің айқын мысалы болып табылады. Сәйкестікті бағалауда үш жақ қатысады. Ол бірінші жақ дайындаушы, екінші жақ сатып алушы, үшінші жақ алғашқы екі жаққа да тәуелді немесе тұлға немесе орган болып табылады. Сәйкестікті растау саласындағы құжат Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген тәртіппен сәйкестікті растау жөніндегі аккредиттелген орган берген сәйкестікті сертификаты немесе сәйкестік туралы декларация. Бүгінгі тақырып бойынша глоссарий, сөздерді артынан қайталап отырамыз студенттер. Сертификат, сертификаты, куәландыру, сертификейшн, өнім, продукт, заң, лоу, рәсімдеу, эксешес, жүйе, зе систем, құжат, документ. Үй тапсырмасы: дәрісті оқып, дәптерлерімізді ашып, шағын конспектілеп аламыз және сұрақтарға жауап береміз. Келесі үй тапсырмасы: келесі сабақта осы сұрақтарға жауаптарыңызды көрсетесіздер. Рахмет, сау болыңыздар.